Жаңару сыбайлас жемқорлыққа қарсы жалпыұлттық қозғалысы еліміздегі бірнеше басылымның редакторларымен меморандумға қол қойды. Мақсат сыбайлас жемқорлықтың барлық көріністеріне қарсы ымырасыз күрес жүргізу саясатын жан-жақты қолдау. Бұл меморандумды жүзеге асыру барысында тараптар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте күш-жігерді біріктіруге, сыбайлас жемқорлықты жоюға бағытталған іс-шараларға азаматтардың белсенді қатысуына, ақпараттарды алмасуда белсенділік танытуға, қоғамда әлеуметтік әділеттілікті орнатуға, Қазақстан Республикасының заңнамасында қарастырылмаған заңды тұлғалар мен азаматтардың құқын шектеуге байланысты кедергілерді жоюға ықпал етуге міндетті. Басқосуға болашақ журналистер де қатысты. Жастар арасында сыбайлас жемқорлық көріністерінің кез келген нысандарында теріс көзқарас қалыптастыру, оларда сыбайластық жемқорлықтан бойын аулақ ұстауға баулуға қатысты мәселелер қозғалды. Қазақстандағы бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлерінің күніне орай журналистермен кездесу ұйымдастырып жатырмыз. Оның мақсаты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамымызға, мемлекет органдарына тереңнен сіңіп кеткеннен кейін осы проблеманы қалай бірігіп шешуге болады екен деп. Оның үстіне осы енді алдымызда отырған проблемаларды, мәселелерді талқылап, бір мәмілеге келіп меморандумға қол қоямыз деген жоспарымыз бар.